қана қалғанша талай елдің жауыздарымен алысқан. Жасынан азаттықты көп аңсадың, шындықты тура айтып тайсалмадың. Өтеміз ұдарының ішіндегі ақыны болып халыққа жыр арнадың. Исатаймен жеңіс тойын тойладың, намысыңды батырлыққа қайырадың. Жауына қарсы тұрып хас батырым, ұлтының қамын ойлаған дара ақының. Қашанда халқынменен бірге болдың, қолынан найза ұстамат қауандың. Қуансан өз жүктіммен қуандың, жаурасанды сол елімен жаурадың. Тап болдың зар заманның азағына, қасқайып қарсы тұрдың ажауына. Халықты езгіге алған жауыздардың сол елінде пана болып қорғадың. Сіз біз үшін бөлек сырсыз ағалмас, ағалмастан кімдер қамал соғалмас. Балам менім, сізді әрқашан сыйлаймыз, сіз арқы рухымызды жоғалмас. Родные қаласы Бейімбет Майлин атындағы номері 7-ші мектеп гимназиясы 9-шы сынып оқушысы Озатова Назерке Махамбетке арнау өлеңімді тарту етемін. Булығып жыр тудырған жүрегінен, батыр аз ба ел үшін жең түре білген. Жерімізді дұшпаннан қорғап қалған кешегі ер Махамбет білегімен. Жұртының жүрегіне жазылатын, жыры маржан жандарға сөз ұғатын, Махамбет елі үшін құрбан болған рухты әрі батыр өзі ақын. Еңбегін ескермесек жарамастым, батылдығын ерлікке санамас кім, ұрпағының ертең үшін тайсалмаған қамына алаңдамай қарабастың. Болама берекесіз байлықта мән, тұлағасы өзгелерден айрық бабам, әділдікті жанына серік қылып, ханның да қаһарынан қаймықпаған. Ұрпағы бабасымен мақтанады, заман өзі ажыратар аққараны, азаттықтың жолында басын берген ер есімі ел есінде сақталады. Махамбет қазағымның батыры еді, саңлағы еді, дауылпаз ақын еді. Қаһарман батырлардың арқасында күннен күнге көркейіп жатыр елі. Махамбет аға, қалам алып қолыма жыр жазайын, Махамбеттің ерлігін еске алайын, руы береш мәлетасынан тараған, әкесі оның өтеміз, елге ықпал би болған. Ұмытылмас ақын ағамдарынды, жырларыңмен дүбірлеттің халқынды, орыс, араб, һәм татар тілің біліп, кей ойнадың, берік тұтып өз салтыңды. Елің сүйіп жауға қарсы шыққан ағам, еш қорқусыз ханға қарсы тұрған ағам, намысы зор, батыр аға, сен Махамбет, бас мойымай тыныштықпен, татулықты құшқан ағам. Батыр досы, батыл досы Исатаймен ер ағалар басын қосып көтерілді, елі үшін Жәңгір ханға қарсы шықты, қолдау үшін, қорғау үшін халқын мықты. Жылап жатты қазағымның жүрегі, туған жерін жалға алып жүреді. Батыр аға, ақын аға, сен Махамбет, хан түгілі Ресейге де көмбеді. Азаттық үшін күресте жанын қиған, қазағымның рухын биік ұстаған, тарихта ұмытылмас із қалдырған Махамбеттей батыр болғанына мақтанам. Махамбетке арнан. Тарихында талай ерлік жатыр тасып, ел қорғаны рухты батыр жүрек ашып, Құралайды көзге атқан мергенедің қанша жауы кері қайтқан құты қашып. Халқым десе жолбарыстай жұлысқан, әділ шешім іздеуге әркез тырысқан. Жауын шашқан жырдың бәрін жеткізген орақ ауыз тілің өткір қылыштан. Күй жырыңды тыңдаумен халық қаныққан, елің есені ерлігің ерен танытқан. Мойымастан озбырлықпен күрестің, шектен шығып кетті де жаман шарықтап. Исатаймен дос болдың араң бөлінбей, тарланыңды қидың бәрін өлімге. Қанатын қақпай қинап жанын құсарлық, жападан жалғыз қызғыш-құс қалды көлінде. Сарыны бар сардаланың төрінде, жарысқан желмен жолынан еш сүрінбей. Махамбеттен хан сұлтанның сағысынып, әділдік орнап қуанды халық түбінде. Шексіз тағзым батырларға төккен қанын, теңдік үшін мың тіріліп салған жанын. Махамбеттің ұлы есімі ел жадында, халқы үшін әділдіктің берген таңын. Фариза ақын.
Дарыны шексіз ақыны ару қазақтың. Тамсанамын өлең жыры ғажаптың. Поэзияның падишасы сыршыл ақын, ұқсайын деп өзіңе жыр жазбақтың. Қалаң мен қанша асыл жазылған, халқың сыйлап мәртебеңді асырған. Өмір қатал талай шалып аяқтан, қайсарлық пен қарсы тұрдың жасыңнан. Мұқағали ақын жырынап жетті сырларын, жалғыздық алса жаныңды қинап сынбадың. Шыншабытпен асыл сөзді зерделеумен, жүректегі бар сырыңды жырладың. Бұл жалғанды жібердік пе сайыс қылып, өмір деген асуы көп қайыс құрық. Түсіргенде қолына жыр падишасын, қабырғасын кеттің елдің қайыстырып. Халық қалды, көңілінде тұнып қайғы. Есімің әлі талай шыңға шарықтайды. Қазағымның шынар көзі асыл ақын, нұр жүзіңді елің сенің ұмытпайды. Аққан бір жұлдыз секілді. Аққан бір жұлдыз секілді өмірден ерте өтіпті. Төлеген ақын 30-да мол мұра тастап кетіпті. Сыртта да жүріп сағынып жырларын жазған шерменде. Мауқын бір басып алатын сағынып елге келгенде. 20-да жасы болғанда адуын жырлар төгіпті. Жырлары алуан тақырып бәрінде танып көріпті. Сағыныш толы жырлары өмірдің шаттық лебіне. Естіліп әлі жатырау сарыққа самал желінде. Алыстаған сайын биіктеп төлеген ақын барады. Халқының мәңгі есінде жұлдыздай болып жанады.